Құрметті мұғалім әріптес, тамыз конференциясына көрсетуге арналған кереметтей сайтты сіздерге көрсеткім келіп отыр. Білім AI деп аталады. Яғни қарасаңыздар, бұл жерде функциясы өте көп. Ең керемет деген функциялардың бірі ол бізде жасанды интеллект, ақыл AI. Бұл жерде бізде чат-бот бар, яғни өзімізге қажетті кез келген сұрақты қойып, оның жауабын оп оңай алсақ болады. Және де ҚМЖ генераторы, яғни бізге бұйрыққа сәйкес кез келген пәнде ҚМЖ құрастырып береді. Презентация, кез келген тақырыпта бізде беті шексіз, бізде слайд, презентация құрастырып береді және сіздердің материалдарыңыз дәл осы жерде сақталатын болады. Одан қоса бізде бұл жерде сурет генераторы бар, яғни бір жасанды интеллект арқылы, бір сайт арқылы сіздер көптеген жұмысты ешқандай қосымша сайттарды қолданбай, оп оңай жасай аласыздар. Яғни сурет құрастыруымызға болады, бірнеше жасанды интеллектілерді таңдайсыздар, яғни бұл жерге промпт енгіземіз, ал бұл жерге біздің фотосуретті жүктеп беретін болады. Және де, құрметті әріптестер, қазіргі таңда бізде кең таралып жатқан ол қолмен басқару, яғни бұл жерде суреттерді енгізесіздер, бұл жерде бастауды басамыз, сосын сөздерді біз орналастырамыз. Дәл осылай сіздер сөздерді өздеріңіз құрастырып, кез келген сөздерді осылай жасасаңыздар болады. Яғни бұның барлығы осы Білім AI сайтының ішінде. Одан да басқа бізде функциялар өте көп. Құрметті әріптестер, доступ алу үшін комментарийға плюс жіберіңіздер, толық ақпаратты жекелеріңізге жіберетін боламын.